Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін ерекше кешкі астың рецептімен бөліскім келіп отыр. Ең бірінші қамырын дайындайтын боламыз. Одан бұрын біздің каналымызға тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Оның үстіне тұзымызды салып араластырып, ыстық қайнаған суды құямыз. Қолымыз күйіп қалмау үшін ең бірінші қасықтың көмегімен араластырыңыздар. Одан кейін барып, қолдың көмегімен қамырды илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ болу үшін бір ас қасық сұйық май қосыңыздар. Мінекей енді қолымыздың көмегімен қамырымызды илейміз. Мінекей біздің жұмсақ қамырымыз дайын болды. Бетін салафанмен жауып, жылы жерге қойып қойыңыздар. Келесі начинкасына фаршты аламыз. Оның үстіне картошкамызды турайтын боламыз. Кубиктап турап шығасыздар. Келесі пиязды алып, сақтап турап аламыз. Және мен петрушка қостым. Свежий түрін пайдаландым. Бұның сіздер морозилникке қатырған түрінде қоссаңыздар болады. Енді дәміне қарай тұз, қара бұрыш, паприка қосып, жақсылап араластырып дайындап қоямыз. Енді подливамызға қажет бір дана пиязымызды жіңішке ұзынша қып турап аламыз. Келесі бір дана сәбізді алып, өте ұсақ емес, үккіштен өткіземіз. Болгар бұрышын да ұзынша қып турап аламыз. Подливаға қажетті заттардың барлығын осылай турап дайындап қойдым. Енді біздің қамырымыз дайын болды. Салафанын алып, қамырымызды ұзынша қылып жайып, 8 бөлікке бөліп шықтым. Әрқайсысын алып, осылай қолдың көмегімен немесе дастарханға қойып отырып, домалақтап дайындап қоямыз. Және де күйіп қалмау үшін осы домалақтаған қамырдың үстін пищевой пленкамен немесе салафанмен жауып қойыңыздар. Қамырымызды жұқа қылып домалақ қылып жайып аламыз, және де бір кесемізді алып, соған саламыз да жаймамыздың ортасына салмамызды саламыз. Мінекей дәл осы видеодағыдай орналастырып аласыздар, және ішіне 3 немесе 4 ас қасықтан начинкамызды салып шығамыз. Дәл видеода көрсетілгендей бір жақ шетінен бастап түйе бастаймыз. Ортасында дөңгелек орын қалуы керек.
Мінекей достар, дәл осылай шығатын болады. Енді қалған 7 жайманы тағы да осылай түйіп шығатын боламыз. Егерде жайма саусақтарыңызға жабысып жатса, осылай ұнның көмегімен саусақтарыңызды ұнға малып, одан кейін қайтадан түйе бересіздер. Енді подливамызға кірісеміз. Қызған табамызға сұйық майымызды құйып, 1-2 минут пиязды жақсылап қуырып аламыз. Оның үстіне сәбізді салып, тағы да 1-2 минут қуырамыз. Болгар бұрышын салып, 1 минуттай қуырып, және үстіне салқын су құямыз. Дәміне қарай тұз салуды ұмытпаңыздар. Подливамыз қайнағаннан кейін үстіне начинкасымен қамырымызды салып шығамыз. Бұны еріншек манты деп атасақ та болады. Үстіне қайнаған ыстық суды құйыңыздар. Жанына дейін толып тұру керек, және де баяу отта пісіретін боласыздар. (20-25 минуттың ішінде дайын болады. Мінекей достар, біздің ерекше дәмді ыстық тағамыз дайын болды. Үйдегі мантаварканы қозғамай-ақ осындай табада еріншек мантыны жасап көріңіздер. Сыртындағы тестасы суда пысқаннан кейін өте ерекше сочный болып шыққан, және ішіндегі картошкасы да, фаршы да сондай дәмді шыққан, шикі емес. Өте дәмді шықты. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін достар. Каналымызға тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Алда талай қызықты рецепттермен бөлісетін боламын. Сіздермен болған Альмира. Ас болсын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазсаңыздар болады.